ба? Сен жамансың, сен мүйізің бар. Айдира, болды, телефонды өшір, көзің ауырады, болды, планшетті өшір. Сара, кулиса. Give телефон. Айдира, сен неге мамаңды тыңдамай жатсың? Сен кімсің? Мен ангелмін. Мен сенің жақсы іс жасағаныңды қалаймын. Телефон деген зиян ғой. Көп көрсең көзің ауырады, көзің қызарып кетеді. Сен деген кішкентайларға вообще телефон, планшет көруге болмайды, білесің ба сен соны? Көрме, жарай ма? Иә. Болмайды көруге. Сен мені тыңдап жүр, жарай ма? Сол кезде жақсы қыз боласың. Мені тыңдап жүр, жарай ма? Сен кімсің? Ха-ха-ха. Мен бұзықмын. Егерде тыңдама, планшетті көре. Менен қызық болады. Айдира, сен мені тыңда, оны тыңдама. Оны тыңдасаң, жаман боласың, көзің ауырады, бұзық болып кетесің ғой. А бұзық балалар ешкімге ұнамайды, білесің ба? Сен не үшін ангелді тыңда? Тыңдама. Мені тыңда. Сен вообще оны азғырма. Сен азғынсың, сен жамансың. Сен өңшең жаман нәрселерге үйретесің ғой? Қарашы жоқ. Құлағы ауырып жатыр. Жоқ, тыңдамайды сені. Түсіндің ба? Сен жамансың, сен мүйізің бар. Тұрын қарашы, қандай мүйізі жамансың сен. Сен тыңдамайды, ұялма. Сені тыңдамайды, мені тыңдайды. Мен деген жақсы нәрсеге үйретем, балаларды деген мен тыңдаса, жақсы адам болып өседі. Сен тыңдамау керек. Сен жамансың. Жоқ, сен жамансың. Мен мүйізім әдемі ғой. Айдира, құлағың ауырып кетті ма? Жүр енді мені тыңдай, а? Көзіңді жу, жүр, бет қолыңды жуамыз. Барасың ба? Жүр. Ха-ха, мені тыңдады, көрдің ба? Қазір мені тыңдайды. Айын ақтайыз. Шимеші. Шимін. Чекіміз бұзық боламыз. Давай, мама. Бояуын құтамыз. Мен бояуын келеді. Ха-ха-ха. Не за? Не? Помада. Не? Көзімге жақайтым. Не? Айна. Жақан кел. Зақ. Не нәрсе? Көпік. Чықнан ішімей. Якут. Айдын ба? Иә. Айдықты деген? Асан. Енді сасында діндейміз. Сой жасаймыз. Айдира, мама, түрің не болып кеткен сенің? Кім боятты сені олай? Сен деген демонды тыңдағансың ба? Масқараны маманың заттарын көрсем, мамаң деген ұқсады ғой мамаң саған. Бұл деген үлкендердің заттарын қолдануға болмайды. Маманың заттары қолдану деген. Давай жауып қоямыз даны. Бұндай заттарды боясаң, Айдира, бетіңнен жаман нәрселер шығып кетеді, жара, пара шығып кетуі мүмкін. Боянбасаң да әдемісің сен. Жаным, жүр бет қолдарыңды жуамыз. Я, сен үлкен болғанда, үлкен қыз болғанда, кішкене боянсаң болады, я? Жүр, бет қолыңды жуамыз. Оны сен тыңдама басқа мақыма. Демон деген жаман ғой ол. Жаман нәрсеге үйретеді. Жүр, кеттік. Екеуміз бетіңді жуамыз, әдемі қылып шашыңды тараймыз, я? Жүр. Айдира, енді давай беттерің бәрін сүртеміз мақыма. Сен мені тыңдайсың ғой, я? Кетпейсің ғой шақа, я? Жарайсың. Қазір беттеріңді тазалаймыз. Давай аузыңды бірінші не қылайсың? Қағыңды жей бер. Әдемі бе қыламын сен, жарай ма? Сен мені тыңдайшы. Сен мені тыңдасаң ақылды,
өте әдемі қыз болып өсесің ғой. Ақылы көп қыз деген, ең әдемі қыз деген сөз білесің бе? Вот, көмешен беттеріңнің бәрін тазалайып, әдемі болып шыға келесің. Шашыңды тараймыз әдемі қылып. Мына жаққа қара, түзу ұстап тұр. Басыңды. Болды. Сен түріңді маман көрмейсің, маман көрсе ұқсады ғой. Әне принцесса болып шыға келдің. Сен деген өте сұлу қызсың ғой. Вай, красота болды, Айдира, молодец. Ал достар, біздің мини-фильм соңына жетті. Айдир күшті рөлін алып шықты өзінің, жаным. Айдир, сен тыңдап жүрек па бұзық болып? Или мен тыңдап жүрек па ақылды болып, ангелді? Сен тыңдасын ба? Жоқ, сен тыңдауға болмайды. Әрқашанда жақсы болып жүріңдер, балалар. Сотқа көп көрмеңдер. Мамаларын айтқан жасаңдар, рұқсатсыз заттарын алуға болмайды ешкімнің, әрқашанда ақылды болып, осылай мен сияқты ангелді тыңдап, демонды тыңдамай жүріңдер, ақылды болыңдар. Жақсымен достар, пока! Достар, лайк басында, комментте жасында, қызы кнопканы, сәби кнопканы азында.